Kazakistan'dakilerga tegin 10 sottuk jer telimin alu jeñildey tüstü. Endi üyden çıkpay 5 minutta ötünüş beruge bolat. Bul kızmetke nebara bir aptada 100 000 adam jüginip ülgörgen. Endi jer alıp üy salu oñay ma? Şamken Bayırbek toqtırat. Joqtır kim joqmı? Joqtır kim? Joqtır kelmegen. Joqtır kelmegen. Байқасаңыздар, біз жолықтырған азаматтың біразы үй салу үшін мемлекеттен тегін 10 соттық жер телімін алуға болатынын білмейді. Ал бұл жер кодексінің 50-ші бабында көрсетілген. Білетіндердің өзі мұның жақын арада іске асатынына күмәнмен қарайды. Осыдан 10-15 жыл бұрын кезекке тұрғандардың көбі нәтиже болмаған соң жерден күдерін әлдеқашан үзген. Я родилась в этом городе. Ақмола қаласының тумасымын. 20 жасқа толған кезімде әкімдік маңындағы қарбаласты көрдім. Ол кезде компьютер жоқтығын. Бәрі қолмен 10 сотық жер алу үшін өтініш жазып жатты. Қатарынан қалмай мен де жаздым. Қазір жасым 44-те. Берген түбіртектері үйде мұрағатта жатыр. Кезегім 44 мыңыншы болып өзгермей тұр. Сұраған сайын мораторий дейді, басқа дейді. Сонымен жер жоқ. Зейнетке шыққанша алармыз деп өзімді жұбатып қоямын. Ал бүгіннен бастап жер алу үшін өтініш беру электронды үкімет порталында жүргізіледі. Цифрлық даму министрлігі енді әкімдікке барып 12 күн күтудің қажеті жоқ. Кезекке үйде отырып 5-6 минутта тұра аласыз дейді. Хош, бұл да президенттің пәрменінен кейін мүмкін болды. Сынақ ретінде өткен аптадан басталса да, онлайн қызметке 100 мың адам жүгініп үлгеріпті. Айта кетерлігі, енді азаматтар тұрақты тіркеуде тұрған өңірден ғана емес, еліміздің кез келген облысынан жер телімін алуға құқылы. Тек қазір Нұрсұлтан мен Алматы қаласы маңынан жер телімін беру уақытша шектелген. Алдында мысалға халықтар өтініш берген кезде қағаз түрінде тек қана сол елді мекенге ғана бере алатын. Себебі өтініш беру үшін сол әкімдікке барып тапсыру қажет болды. Ал енді қазір жаңағы бізде бар жария кадастрлық карта деген. Сол жерге кіріп, өздеріңіз қалаған өңірді таңдап, елді мекенді басып, өтініш бере алуыңызға болады. Бір азамат шектеу жоқ. Мысалға сіз бүкіл Қазақстан өңіріндегі бүкіл елді мекендерге өтінішке тұрып шығуыңызға да болады. Бірақ қай өңірде сіздің кезегіңіз келіп, сізге жер беріледі, басқа өңірлерде сіздің кезегіңіз жойылады, кезектен сіз жойыласыз. Яғни соңғы сөз бәрібір әкімдікте қалады. Оның үстіне олар тек барлық жағдайы жасалған телімдерді үлестіруге тиіс. Былайша айтқанда, сіз алатын жерде жарық, ауыз су мен жол болуы қажет. Сарапшылар бұл олигархтар мен латифундистердің жерді жаппай үлестіруге қойған кедергісі деп санайды. Сол жерге әлгі инфраструктура, коммуникация, еш болмаса электр энергиясы, кейін жолын, кейін бір андай суын жеткізейік, содан кейін береміз дейді. Ал ол Қазақстанның бүгінгі күнде бюджетінде ондай мүмкіндік жоқ. Сондықтан жер берілмейді деген сөзді сондай бір не дейді, бас жанама жолмен айтып тұр біздегі билік. Сен өзің жаңа жеке үйің құрады ма, я болмаса жаңағы бір демалатын жерің құрады ма, ол азаматтарға бір жоспарын жасап, жаңағы план дейді ғой, сондай ген планын жасап, ол адамдарға беру керек. Олар мәселен өздері жаңа электр энергиясын, жолын өздерінің мойнына алу керек. Ол бюджеттің қолынан келмейді. Мен бюджетті неше рет айтып отырам. Қазір біз бюджетімізде салықтардан тек қана жартысына ғана жетеді шығынымызға. Ал қалғанын ұлттық қордан алып жатырмыз. Дей тұрғанмен Сапарбай Жобаев жер беру кезінде 1995 жылғы қателікке қайта жол бермеу керегін ескертеді. Егер сабақ алмасақ, тұйық жүйе қайта құрылып, ірі жер иелері пайда болмақ. Осы тұста жерге үй салынған соң барып қана ол азаматтың иелігіне өтетіні құптарлық қадам дейді. Шамкен Байырбек, Бағлан Бегайдаров, Атамекен Бизнес.